сіздер қалайық, бәріңіз бермен қарайық. Үйде тұрсақта ағайын, бір кәдеге жарайық. Өнермен елге дем болам, қалайша жұрттан кем бағалам. Әкем аты өміржан, назым қызым мен болам. Тарылтпасын алла пейінді, жандар көп болсын қайырымды. Анам аты Гауһар, өте асыл жан елімді. Үйде беймін төреде, бермін күнін тіледе. Өзіме асылхан қошы, төрт ағам бар төбеде. Жақсылықты жанымен жақтап жүрмін, атанам өзін ақтап жүрмін. Мұқағали Мұқташырхан бабай аталарымның өлеңдерін жатқайтып санама сақтап жүрмін. Мен 2013 жылы маусым айының 3 күні Сұлы өлке Зеренді ауданда дүниеге келдім. Қазір нөмірі 1-ші Зеренді орта мектебі 1-ші А сынып оқушысымын. Менің отбасым өнерлі отбасы, менің әкем шебер, өз қолымен үлкен әдемі үй салып жатыр. Ал анам ою ойып құрақ тіккеннің шебері. Мен анамның қиған құрақтарын 3 жасымнан бастап орап, жинап көмектесіп келемін. Ал ағаларыммен мақтанамын. Мен ағаларымның аттарын атамаймын. Үлкен ағамды аға деп, одан кейінгі ағаларымды ағатай, кішкен ағам, көке деп атаймын. Ағам оқу озаты, оқуды қызыл дипломмен бітірген. Ал ағатайым күй күңгірлетіп ән айтқанды ұнатады. Ал кішкен ағам кітап оқығанды жақсы көреді. Ал көкем болса жыр, өлең жаттап, қобыланды батыр жыр сайысына қатысып, үшінші орын алып, 50 мың теңге жүлдесіне ие болды. Менің отбасым Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 20 жылдығына арналған облыстық бақытты шаңырақ байқауының 1-ші орын жүлдегері атаныпты. Мен тумай тұрып, отбасымызбен оқырмандар сайысына қатысып тұрамыз. Ал өзіме келсем, мен де кітап оқығанды, сурет салғанды, өлең жаттағанды жақсы көремін. Отбасымызбен бірге табиғат аясында серуендегенді жақсы көремін. Малдың төлдерінде жақсы көремін. Мен отанымды, отбасымды, ата-апамды, туыстарымды, достарымды, мұғалімімді, бәрін-бәрін жақсы көремін. Мен бақыттымын. Мен бақытты отбасылар сайысына қатысып жатқаныма өте қуаныштымын. Ұйымдастырушыларға рахмет. Сау болыңыз.